Ақырын жүріп анық бас, еңбегің кетпес далаға. Ұстаздық қылған жалықпас, үйретуден балаға деп хакім Абай атамыз айтқандай, білім іздеген, өнер қуған жастарға ұстаз тағылымы әр қашанда болашаққа сілтейтін бір бағдаршам іспетті. Мен, Алпысбай Гүлбану Берікқызы, қазіргі таңда Түркия мемлекетінде білім алып жатырмын. Мен Жамбыл облысы Мойынқұм ауданы Жамбыл ауылында 2022 жылы түлеп ұшқан жас түлек ретінде Абай атындағы орта мектебінің барша ұстаздар қауымын бүгінгі ұлы мерекемен, Ұстаздар күнімен құттықтағым келеді. Бізді білім нәрімен сусындатып, сонымен қатар тәрбие мен өнеге бере алғандарыңыз үшін сіздерге мың алғыс. Сіздерге болашақ ұрпақты тәрбиелеу жөніндегі өрелі жұмыстарыңызбен және мемлекеттің гүлденуі жөніндегі абыройлы істеріңізге толымды табыс тілеймін. Сіздерге зор денсаулық, қажымас қайрат және амандық тілеймін. Баеваным Ержанқызы, Абай орта мектебінің 2022 жылғы жас түлегімін. Қазіргі таңда Түркия мемлекетінде білім алып жатырмын. Құрметті Абай орта мектебінің ұлағатты ұстаздары, сіздерді келіп жеткен төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздердің берген тәлім тәрбиелеріңіз бен білімдеріңіздің арқасында біз осылай шет мемлекетте білім алып жатырмыз. Осы орайда Абай орта мектебінің барша ұстаздар қауымына және де өзімнің сынып жетекшілерім Қасымова Шолпан мен Ишанқұлова Дана апайларыма шын жүректен алғысымды білдіремін. Еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер. Абай атындағы орта мектептің барша ұстаздар қауымын шын жүректен құттықтаймыз. Sevgili hocalar, bayramlarınız kutlu olsun.